сәлеметсіздер ма? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы спортшы студенттерін өзін өзі ұйымдастыруы және оны және өзін өзі тану. Электрондық портфолио жасау бағдарламалары. Сабағымыздың мақсаты – біз осы тақырыпта бейне сабақты көре отырып, қандай мағлұматқа ие боламыз. Яғни, өзін өз тану, өзін өз басқару сияқты ақпаратқа ие болып, электрондық портфолио жасақтау бағдарламаларымен танысасыздар. Өзін өз тану адамның өзіне терең мән берудің алғашқы қадамы дейді екен, яғни адам өзіне өзі есеп беруі. Енді біздің тақырыбымызға сәйкестендіріп, біздің пәнімізге сәйкестендіретін болсақ, яғни біз қандай жұмыс жасап жүрміз, біз қандай жұмыс атқарып жүрміз, күнделікті біз жұмыс жасаймыз, бірақ ол көзге көрінбейді. Яғни күнделікті жұмыс жасаудың нәтижесінде сендер бір белгілі бір жетістікке жетесіңдер. Яғни ол дегеніміз бүгін қандай жаттығу жасадың, бүгін қандай жаттығу, ертең қандай жаттығу жасайсың, соның барлығы жинақталып келіп, біз белгілі бір сіздер жарыстардан мысалға орын аласыздар, яғни сіздер бүгінгі жасаған жұмысыңыздың нәтижесін бірнеше күннен кейін көріп жатасыздар, сонда жылына 3-4 жарысқа қатысып, 3-4 грамота, медальдар алсаңыздар, мысалға ол бір жылдың нәтижесін сол кезде ғана көре аласыздар. Яғни сіздер осы тақырыпқа өзіміз пәнімізге сай келтіретін болсақ, сіздер өз-өздеріңізбен жұмыс жасап, міне қалай мен жұмыс жасап жүрмін, не істеймін, қалай жаттықтыруым керек деген сияқты өз-өздеріңізді басқару, өз-өздеріңіз тәрбиелеу жұмыстарын жүргізу керексіздер. Ал соның нәтижесін бір жерге жинақтауымыз керек. Ол қай жер дедік? Өткенде портфолио жасауды. Портфолио дегеніміз не екенін үйрендік, яғни өз-өздеріңізді басқара отырып, жұмыстың нәтижесін көруге болады. Өз-өздеріңіз тани отырып, жұмыстың нәтижесін көруге болады. Ал енді жұмыстың нәтижелерін бір жерге жинақтау арқылы біз портфолиомызды құра алады екенбіз. Спортшы студенттердің өзін-өзі ұйымдастыру және өзін-өзі тануы. Бұл да сіздердің қалай портфолио жасап жатсыздар, сіздердің талғамдарыңыз, сіздердің таңдай алу қабілеттеріңіз анықталады екен. Енді бүгінгі біз сабақта өтетініміз Prezi бағдарламасы және PowerPoint бағдарламасы, сонымен қатар PowerToon. Осы үш бағдарлама арқылы көбінесе презентация портфолиолар жасалады екен. Prezi бағдарламасында портфолионы немесе кез келген презентацияны қалай жасау керектігі туралы видеоға назар аударыңыздар. Саламатсыздар ма, құрметті әріптестер, өздеріңізге белгілі поштамызды және бір рет шертеміз. Яғни, егер мен Prezi программасына, яғни бағдарламасына алып тіркелу үшін бізде электронды пошта жәшігі болу керек. Көріп отқандарыңызда, яғни, егер мен Prezi программасына, яғни бағдарламасына осыға дейін тіркелген болсам, онда мен Login батырмасын басу арқылы жүйеге кіруге болады. Ал егер де мен қайта жаңадан, яғни тіркелуім керек болса, Get Started батырмасын басып, яғни мен мына жүйеге кіремін. Және осы жерден Public қатарын таңдаймыз, бір рет шертеміз, аккаунт батырмасын шертіп жүйеге. Яғни осылай Prezi программасына кіру үшін біз Get Started деген жаңа батырманы басу арқылы сіз өзіңіз кіріп, өзіңіздің аккаунтыңызды құрып, осы жерде Prezi-ге дайын шаблондарды мен қазір көрсетеді. Дайын шаблондарды құру арқылы, мынандай шаблондармен жұмыс жасау арқылы сіз презентация немесе портфолиоңызды жасауыңызға болады. Бұл бір ерекшелігі, бұл тек онлайн түрде жүргізіледі. Яғни онлайн түрде жүргізілу арқылы сіздер өздеріңіздің презентацияларыңызды бұлттық технология, яғни
бір облакада сақтауға мүмкіндік бар. Сіз өз қолыңызға ұстап жүрмейсіз, кез келген бір жерден жаңағы өзіңізді презентацияңыз аша саласыз. Тек қана портфолио емес, басқа әртүрлі сабақтардан мысалы презентациялар беретін болса, яғни осылай презентацияларымызды құрып алуға болады екен. Сурет қоюға болады, мәтінді жазуға болады, сонымен қатар тура PowerPoint сияқты. Бұл бірақ кішкене анимация переходтары презентацияда PowerPoint сияқты емес, кішкене эффектлері жақсы, күрделенген түрде. Өткенде мен сіздерге iPortfolio деген программаны көрсеткен болатын міне. Ол жерде де сіздер электронды түрде портфолионы құра аласыздар. Мына жерде де тура осылай суреттерді қойып жатыр. Және мына жерде көріп отырсыздар, мен жерде өтіп кетті видео. Мәтіндерді қоюға болады өзі. Мына жерде міне мәтінді қоюға болады, суреттерді қоюға болады, міне суреттер әртүрлі, YouTube-тан белгілі бір YouTube видеоларды қоюға болады. Яғни осылайша біз жаңағы өздеріңізге керекті міне видеоны қазір таңда қойып жатыр, осылай жасап алуымызға болады Prezi арқылы. Тағы да қосымша сұрақтар болса, әрине маған Telegram мессенджерінде қоясыздар. Ары қарай енді портфолионы MS PowerPoint арқылы қалай құрамыз? Я мен сіздерге қазір тура осы портфолио құруда көрсетейін. Портфолио құру кезінде мысалға мына жерге өзіңіздің де тақырыбыңыз жазасыз, не болмаса интернеттен портфолиоға байланысты көп деген суреттер болады, иә. Сол суреттердің біреуін таңдап алып портфолионыңызды орналастыруға болады. Енді сіздер бұл жерде бұл егерде книжный варианттағы сурет болатын болса, онда сіз сәйкесінше дизайнға кіріп ориентация слайды книжный жасауыңыз қажет болады. Себебі мына сурет мысалы мен таңдаған бұл книжный екен. Тура осылай на задний фон план деп алып, мына мәтінді мысалы мына жаққа аты жөніңізді жазсаңыз болады. Мысалға мен өз аты жөнімді жазып осы мәтінге орналастырам. Бұл қарап тұрса күнделікті жасап жүрген, сенде басқа сабақтардан жасап жүрген презентацияларды жатқызуға болады. Осылай өсіп аты жөніңізді ары қарай және керекті мәліметтерді қоя берсеңіздер болады. Ал портфолионы Powtoon арқылы қалай жасаймыз? Powtoon арқылы қазір мен сіздерге сол сайтты көрсетейін. Міне Powtoon деген көріптіздер, иә, powtoon.com-ға кіресіздер. Осы жерден жаңағы сияқты тіркелесіздер, өздеріңіздің аккаунттарыңызды Facebook кез келген бір әлеуметтік желі арқылы тіркелсеңіздер де болады. Және мынау шаблондар, әртүрлі шаблондар беріледі. Белгілі бір шаблонды таңдап алып, өзіңізге қажетті видеосын көріңіз. Осы шаблонды қолданамын деп сіз батырманы басасыз. Шаблонның видеосын алдын ала сіздің презентацияңыз қандай болатынын көріп алуға болады. Студия деген жаңағы шаблонды ары қарай қалай құру керек. Мысалы, мына жаққа суретіңізді қойып, мында өзіңіздің аты жөніңізді жазып өзгерте беруіңізге болады. Және ол қалай деп тағы да. Сонымен қатар жаңадан слайд қосуға болады. Міне, ол үшін editті create батырмасына алмастырасыз, сол кезде жаңа слайд қосуға болады. Жаңа слайдқа өзіңіздің керегіңізше мына жерден мәтіндерді жазуға болады, әртүрлі мәтін түрлері бар мында қоюға болады. Және әртүрлі бір смайлдарды, бір белгілі бір логотиптерді қойсаңыздар болады. Фигуралар, шейпс деген, иә, фигура, суреттер, видеолар, дыбыстар, әртүрлі мүмкіндіктер бұл жерде бар. Мысалға, мына жерден бір фигураны алып қояйық. Мысалы, қандай фигура қояйық? Фигураны алып, өзімізге керекті бір фигураны алып, мысалға қойып, орналастырып, ары қарай жұмыс жасауларыңызға болады. Мысалы, мынадай, ол қалай жүреді? Егер де белгілі бір анимациясы бар сурет болса, ол анимациясымен көрінеді. Мысалға, мынаның бетінде экранда анимацияны көріп тұрмыз. Тура осылай кез келген жерде бір суреттерді таңдап алуыңызға болады. Өздеріңізге қатысты, мысалға, қандай спортқа байланысты бір суреттер, анимациялар осы жерден таңдап және көріп сақтап, бұл да онлайн түрде сақталып тұратын видео болып табылады екен. Ары қарай Powtoon мен
жұмыс жасау. Енді үш бағдарлама сіздерге көрсетіп отырмын. Осы үш бағдарламаны бойынша бір портфолио құруларыңыз қажет. Енді сабақты қорытындылайтын болсақ, портфолио деген сөзге синквен әдісін қолданасыздар. Портфолио. Бірінші жолда тақырып. Екінші жол, портфолио сіздерде уже тақырып бар. Екінші жол, тақырыпты екі сөзбен сипаттау. Яғни портфолио қандай? Е, қандай болу керек? Сон... Және портфолио етістік ке жауап беру. Қандай, не істеді, қайтеді дегенге жауап беру керек. Портфолио қандай болу бізге? Портфолио, жасын есім бойынша, е, қандай? Портфолио ол жинақы, жүйелі, деп мысалға көрнекі деген сияқты сөздер қолдануға болады. Сонымен қатар, үшінші жолда қимыл атауын жазатын үш сөз. Мысалы, портфолио қандай, қайтеді портфолио, көрсетеді бізге, ұсынады, презентациялайды деген сияқты сөздерді қолданып сипаттауға болады. Сонымен қатар, оған синонимін жазасыздар. Бесінші жолда портфолиоға байланысты төрт сөзден құратын сөйлем жазасыздар. Өстіп, біз ойымызды сабақ бойынша қорытындылаймыз. Сабағымыздың мақсаты, басында айтып өттік, біз өзін-өзі тану, өзін-өзі басқару сияқты ақпаратқа ие боламыз. Оны жоғарыда мен сіздерге айтып өттім, я, өзін-өзі тану қалай жүзеге асырылады, спортшы ретінде және біздің пәнімізге байланысты. Және электрондық портфолио жасақтау бағдарламаларымен танысасыздар. Яғни, біз үш түрлі бағдарламамен танысып өткен екенбіз. Я, Prezi, PowerPoint және Powtoon үш түрлі бағдарламамен танысып өттік. Егер тапсырма Синквен әдісі бойынша жұмыс. Я, Синквен әдісі бойынша жұмыс. Сонымен қатар App Store, Play Market, Postmaker деген программаны жазып аласыздар. Соған біз бүгінгі сабақта портфолио әлі құрмаймыз. Біз портфолиоға қажетті ақпаратты жинастырамыз. Ол үшін постер құруымыз керек. Постмейкерді мен жаттықтырушымын, яғни өзіңіз туралы постер құрасыз. Мен және менің хоббиім, өзіңіз туралы постеріңіз құрасыз. Мен туралы ақпарат. Осы постер, үш түрлі постер дайырлап, Синквенді қосып, 6-шы аптаға лестер. Постер қандай JPEG форматта болу керек, және келесі талапты орындау керек. Постер тартымды болу керек, оның артқы фән, фоны, бэкграунд түсі, сонымен қатар мәтінге қолданылған түс, екеу бір-бірімен үйлесімді біліп, бір-бірін ашуы тиіс. Тақырыпқа постердің сәйкестігі. Тақырып беріп отырсыз, мен жаттықтырушымын, және сіздің суретіңіз, сіз туралы ақпарат, белгілі бір спортқа байланысты эмблема логотиптер қоясыздар. Сосын компьютерлік сауаттылық қатесіз жазылу керек, яғни мәтін құрылымын нақты және түсініктілік. Егер белгілі бір қанатты сөздер, нақыл сөздер, мақал мәтелдер қолдансаңыз, ол нақты және түсінікті болу қажет. Сонымен қатар, Синквен әдісін жазғаннан кейін дәптерімізге бақылау сұрақтарына жауап бересіздер. Осы өткен сабақ бойынша бақылау сұрақтарына жауап берулеріңіз қажет. Осымен сабақ аяқталды. Сау болыңыздар!